Легерлингем арналы пулатлар. Легерлеуші элементлердің пулаттың қасетіне тәсірі. Легерлинген пулатлардың маркалануы. Легерлинген пулатлардың классификациясы. Легерлинген конструкциялық пулатлар. Легерлинген аспапсазлық пулатлар. Легерлинген арналы қасетке пулатлар. Құрамында арналы түрде легерлеуші элемент деп аталатын хром, никель, молибден, вольфрам, ванадий һәм тагы да элемент яки элементлер кушылган булат, арнаулы булат яки легерленген булат деп аталады. Булаттың хромында кайсы легерлеуші элемент яки элементлер булса, сол элементтің аты кушылып айтылады. Мәселен, булаттың хромында марганец булса, марганецлі булат деп. Хром булса, хромлы булат деп. Кремний болса, кремнийлі болат деп, кремний хам марганец болса, кремнийлі марганецлі болат, хром никель хам молибден болса, хром никель молибденлі болат деп аталады. Болат легерлеуден, яғни болатты легерлеуден, яғни оған легерлеуші элементлерді қосуда мақсат болаттың қасиеттерін бізге керек болған тарапқа қарап өзгертуден ибарат. Легерлеуші элементлердің болаттың қасиеттеріне тәсірі олардың темір хам углеродпен өзара тәсір ету характерне, һәм де легерлеуші элементтер санына һәм одарына байланысты. Легерлеуші элементтер полаттың беккемлігін, жүйенуге шыдамлығын, һәм басқа да механикалық қасиеттерін, сондай-ақ кесіп істеушілік қасиетін, таплау тереңдігін, һәм басқа да технологиялық қасиеттерін арттырады. Физикалық, магнитлік һәм электрлік қасиеттерін де өзгертеді. Химиялық қасиеттерін жоғары температураларда һәм әдеттегідей шариатта коррозияға шыдамдылық қасиеттерін жақсылайды. Солай екен, легерленген полаттар машина һәм конструкциялардың сапасын жақсылау, ұзақ мүддет беккем істеуін тәминдеумен бірге олардың массасын кемейтуде жүда үлкен әхметке ие. Легерленген полаттардың маркасына һәм қолдану тарауына қарай бұл полаттарды легерлеуші элементтердің мұқтары әрқилы болады. Себеп полаттың құрамындағы легерлеуші элементтер сол полаттың қасиеттеріне тәсір етеді. Мәселен, хром полаттың қаттылығын беккемдік шекарасын арттырумен бірге полатты жоғары температураға шыдамлы, коррозияға шыдамлы, жақсы қарсылық көрсететін етеді. Вольфрам полатты майда, дәнелі, қатты, беккем, жоғары температурада бұл қасиеттерін сақлайтұғын етеді. Демек, полатларға тиісті легерлеуші элементтерден мәлім мұғдарда қосу жолыменен керекті қасиетті полатларда алынады. Легерлеуші элементтердің полаттың қасиетіне тәсірі. Алюминийдің тәсірі. Алюминий полаттың жоғары температурада оксидленбесілік қасиеттерін арттырады. Вольфрамның тәсірі. Вольфрам полаттың қаттылығын арттырады. Себебі ол углеродпен бірігіп жүда қатты бірікпе вольфрам карбидін пайда етеді. Вольфрам полат қызғанша, қыздырғанда ол өзінің қаттылығын сақтап қалады. Яғни ол отқа шыдамлы болады. Вольфрам полат тапланғаннан кейін жұмсартылғанда да морт болып қалмайды. Кремнийдің тәсірі. Кремний полаттың эластиклік, кислотаға шыдамлылық, жоғары температурада оксидленбесілік қасиеттерін жақсылайды. Марганецтің тәсірі. 1%-ден артық марганец қосылған полаттың қаттылығы желінушілікке шыдамлығын арттырып, пластиклігін кемейтіреді. Марганец перитің составына кіріп, полаттың қаттылығын арттырады, сондай-ақ полаттың таплауының тереңдігіне бірқанша арттырады. Мыстың тәсірі. Полаттың коррозияға шыдамлығын арттырады. Хромның тәсірі. Хром полаттың қаттылығын, беккемдігін, хром коррозия шыдамлығын арттырады, басқа пластиктен біраз төмендетеді. Полатқа хром легерлеуші элементтер сипатында әдетте 1,5-2% қосылады, бірақ құрамына 30%-ке дейін хром болған арнаулы полаттар таярланады. Көп мұқтарда хром қосылған полат татпаспайды, һәм оның магнитлік қасиеттері тұрақты болады. Никельдің тәсірі. Никель полатты коррозияға шыдамды етеді. Оның беккемдігін һәм пластиктің таплану тереңдігін арттырады. Ысылықтан кеңейттіру коэффициентінің өзгеруіне тәсір етеді. Никельді полат тығыз болады. Титанның тәсірі. Титан полаттың коррозияға шыдамдылығын арттырады. Полатты беккем һәм майда дәнелі етеді. Оның кесіп істеуін жақсылайды. Ванадийдің тәсірі. Ванадий полаттың дәнелерін майдалап қаттылығын арттырады. Кобальттың тәсірі. Кобальт полаттың ысылыққа шыдамдылығын һәм магниттік қасиеттерін арттырады. Ал молибденнің тәсірі.
дегерленген полатқа отқа шыдамлы болады. Молибден полаттың созылуға бекемдік шекарасын сондай коррозия шыдамлығын арттырады. А ниобийдің тасыры ниоби полаттың кислотаға шыдамлығын арттырады, һәм кепсерленген конструкцияларда коррозиялануды кемейттіреді. Дегерлеуші элементтер сипатында мұндан басқа да лантат, азот, фосфор, селен һәм тағы басқа да элементтер қолданылады. Негерленген полатлардың маркалануы. Негерленген полатлар тисілі харплермен, сипырлармен маркаланады. Негерленген полат маркасында харплер, негерлеуші элементлерді, сипырлар болса, олардың мұқтарын көрсетеді. Негерленген полат маркасында сипырлар һәм харплер белгілі бір тәртіпте, ізбесілікте жазылады. Полат маркасындағы ең алдыңғы тұрған сипырлар ұсы полат құрамындағы углеродтың мұқтарын проценттің 101 үлесі есабында көрсетеді. Харплерден кейін тұрған сипырлар болса, осы харплермен көрсетілген элементлерді проценттің есабындағы орташа мұғдарын білдіреді. Дегерлеуші элементтің мұғдары 1%-тен кем, яғни 1%-тен салғана көбірек болса, онда сипырлар жазылмайды. Мәселен, құрамында 0.17, яғни 0.23% углерод, 0.45, 0.75% хром, 1%-лі 1.4% никель болған полат 20Кн менен құрамында 0.14-0.20% углерод, 1.25-1.65% хром, 4.4% никель, 0.18-1.2% бпром болған полат 18Кн4б менен маркаланады. Гида маркадағы белгілердің санын азайтыру үшін ГОСТ системасынан бір қанша шетке шығылады. Мәселен, құрамында 1%-тен артық углерод болған полатлардың маркасында осы углерод мұғдарын көрсетуші сипырлар жазылмайды. Мәселен, құрамында 1.145-1.170% углерод, 11-12.5% хром, 0.15-0.18% молибден болған аспапсазық полаты Х12М менен белгіленеді. Полат маркаларындағы алдыңғы сипырлар кейде углеродтың мұғдарының процентін 101 үлес есабында емес, ал бәлкі 11 үлес есабында да көрсетеді. Мәселен, 9КС, 4ХБ, 2С маркалы дегерленген аспапсазық полатларында орта есаппен 0.19 һәм 0.14% углерод болады. Базовыр легерлеуші элементлердің мұғдары полат маркасында көрсетілмейді. Мәселен, 35ХМ маркалы полатта молибден мұғдары 3ХМ F марка сменен полатта болса, манадий мұғдары 1%-тен атрапында емес, ал бәлкі 0.15-0.25% болады. Мұндай жазылуына себеп сол типтегі полатлардың молибден мұғдары һәм манадий мұғдары 0.25-тен артық болмайды. Легерленген полатлардың классификациясы. Легерленген полатлар химиялық составы, легерлеуші элементтердің мұғдары сондай-ақ легерлеуші элементтердің саны жағынан мәлім группаларға бөлінеді. Легерленген полатлар өзінің құрамына легерлеуші элементтердің мұғдары жағынан 3 группаға бөлінеді. Құрамындағы легерлеуші элементтердің мұғдары 2.5%-тен артпайтын полатлар 1-ші группа. Құрамында легерлеуші элементтердің мұғдары 2.5%-ке дейін болған элементтер 2-ші группа. Құрамында легерлеуші элементтердің мұғдары 10%-тен 35%-ке дейін болған полатлар болса, 3-ші группаны құрайды. Бірінші группа полатлар кем негерленген полатлар группасы, екінші группа полатлар орташа негерленген полатлар группасы, үшінші группа полатлар болса көп негерленген полатлар группасы деп аталады. Кем негерленген полатлар тикарнан конструкциялы полатлар сипатында, орташа негерленген полатлар конструкциялы полатлар сипатында, аспапсазлы полатлар сипатында, һәм көп негерленген полатлар болса тикарна арнаулы қасиетке ие полатлар сипатында қолданылады. Кем негерленген полатлар стандарттастырылған. Бұндай полатларға мәселен марганецті полатлар 09Г2, 14Г2, 18Г2 марганецті кремнийлі полатлардан 12Гс, 15Гс, 10Г2С, 35Гс хром кремнийлі никелі мыслы полатлардан, марганецті ванадийлі полатлардан, хромлы марганецті кремнийлі полатлардан, басқа да полатлар кіреді. Негерленген полатлар өзінің составындағы негерлеуші элементтер санына, яғни қайсы элемент яғни элементтермен негерленгеніне қарап, хромлы, молибденлі, кремнийлі, хром никелі, хром никелі, молибденлі, басқа да полатларға бөлінеді.
хромлы полатлар, бұндай полатлар құрамында легілуші элементтер сипатына хром кіреді. Хромлы полатлар кейін көлемде істетіледі, себебі хромлы полаттың қасиетлеріне жақсы тасыр етеді, һәм бірқанша арзан болады. 15-қы, 20-қы, 30-қы, 30-қы А маркалы полатлар автомобиль соғуда, трактор соғуда һәм әр қилы деталларды таярлау үшін қолданылады. Хромлы никелді полатлар 12Х-Н3А, 12Х-2Н4А, 30Х-2Н4А маркалы полатлар хром никелді конструкция полатларының ең жақсысы болып, көп нагрузка істетілетін деталлар таярлау үшін қолданылады. Бұдан басқа никелді полатлар орташа көп тарқалған емес, себебі никел қымбат тұрады, никелді полатлар үйде ахметлі деталлар істету үшін ғана қолданылады. Марганецті полатлар, мұндай полатлар тапланғаннан кейін олардың өзегі углеродлы полатлардікіне қарағанда бірқанша беккен болады. Марганецті полатлар 15Г, 20Г, 30Г, тағы басқа маркаларда таярланады. Хромлы марганецті полатлар 20Х-Г маркалы полатлар маркаларында таярланған. Бұл полатлар никелді болады, марганецті болады, хромлы болады. Мұндай полатларда 20Х-Г маркалы полаттан станоклардың шестернялары, серпияклар, хамда басқа да автомобильдердің ең құрамалы нагрузка көп алатын деталлары істелінеді. Дегірленген конструкциялық полатлар, бұл полатлар құрамында углеродтың молдарына қарап екі группаға бөлінеді. Кем углеродлы сементтенуші полатлар, һәм орташа углеродлы жақсылануші полатлар бұл. Легірленген сементтенуші конструкциялық полатлар, деталлар сементтенген һәм тапланып төмен температурада жұмсартылатыннан кейін олардың сыртқы қатламы, қаттам, ішкі қатламы өзегі болса жұмсақ болуы үшін бұндай детал кем углеродлы легірленген конструкциялық полатлардың таяғынан. Бұндай полатлар қатарына 15Г, 20Г, 15Х, 20Х, 15ХР, 20ХН, 20ХГР, 18ХГТ, 30ХГТ маркалары кіреді. Дегірленген жақсыланушы конструкциялық полатлар, бұл полатлар сементтенбейді, бірақ техникалық істеу жолыменен олардың сапасы жақсыланады. Дегірленген жақсыланушы конструкциялық полатлар 30Х, 35Х, 38Х, 40Х-Р, һәм тағы басқа да маркадағы полатлар кіреді. Легірленген аспапсазық полатлар, бұндай полатлар жоғарыда айтылып өтілгендей орташа легірленген полатлар группасына кіреді. Оларға олардың ең ахметлісі легірлеуші элементтер вольфрам, молибден, хром, марганец, һәм кремний болып есепланады. Легірленген аспапсазық полатлар углеродтың молдары 0,35-1,18%-ке дейін жетеді. Штамплар һәм пресс қаріптері үшін қолданылатын полатларға углеродтың молдары азлау, кесуші аспаптар үшін қолданылатын полатларда болса көбірек болады. Легірленген аспапсазлық полатлар углеродлы аспапсазлық полатларға қарағанда бірқанша жақсы болады. Мәселен, углеродлы һәм аспапсазлық полатлардан істелген ұзын һәм жіңішке жүді аспаптар, мечи, разведка тапланғанда мұрт болып қалады. Жұмыс уақытында көбінесе сынып кетеді. Углеродлы һәм аспапсазлық полатлардан істелген штамплар жүді қатты һәм беккен болады, бірақ соққы нагрузкаға жақсы шыдамайды. Углеродлы аспапсазлық полатлардан таярланған кескіш преза сверло жұмыс процесінде 200 градусқа дейін қыздырылғанда өзінің қаттылығын, демек кесу қасиетін жоғалтады. Легірленген аспапсазлық полатларда болса жоғарыда айтып өткендей кемшіліктер болмайды. Х12М маркалы полат қыз байтығын штамплар таярлау үшін 4Х-Н2 маркалы полат қызатығын штамплар таярлау үшін қолданылады. Кесуші аспаптар ХБГ, ХБ5, Б1, Б2, 9Х-С, 4Х-С һәм басқа да марка полатлардан өлшеу аспаптары болса ХГГ, Х12, Х12М һәм басқа да маркалы полатлардан істелінеді. Составында көп молдарда карбидтер болған, көп легірленген аспапсазлық полатлардан істелінген кесуші аспаптар металлдарды үлкен тезілікпен кесу процесінде 600-620 градус температура өзінің жоғары қаттылығын, беккемдігін һәм желінуге шыдамдылығын сақтайды. Мұндай полатлар тезкесер полатлар деп атайды.
Легіріне арналық қасетке еп болатылар, арналық қасетке еп болатылар, жоқарда айтып өткеніміздей көп легірленген болатылар группасына кіреді. Арналық физикалық хам химиялық қасетлерге еп болады. Арналық қасетке еп болатылардың құрамында легірлеуші элементлердің мұлдары 10-35%-ке дейін болады. Арналық қасетке еп болатын хам бірікпелердің қатарына коррозияға шыдамлы, тат баспайтұғын, отқа шыдамлы, ысылыққа шыдамлы, электр қарсылығы жоғары бірікпелер, арнаулы ысылық қасиеттеріне ие бірікпелер, арнаулы эластик қасиеттерге ие бірікпелер, магнитлік һәм магнитлік емес бірікпелер кіреді. Коррозияға шыдамлы болатылар хромлы, никелі, хромлы, марганецлі болып келеді. Коррозияға шыдамлы болатылардан арматура, двигательдер, тағысы да әрқандай коллекторлар үшін газ турбиналары, деталлардың химиялық маркалы, химиялық машиналар һәм деталларының һәм тағысқаларда хромалы деталлар істеп шығылады. Хромлы коррозияға шыдамлы болатылар, бұл болатылардың ГОС 56-32-61 бойынша 1Х13, 2Х13, 3Х13, 4Х13, Х25, Х28 сандосы маркалары бар. Олардан турбина канатлары, щитоклар, тағы басқа да деталлар таярланады. Отқа шыдамлы болатылар. Бұл болатылар жоғары температура тәсірінде, жоғары температуралы газлар орталығында болаттығын деталлар таярлау үшін қолданады. Болатты отқа шыдамлы ету үшін алюминий, хром, кремний элементтермен дегілеу керек. Болаттың құрамында бұл элементтердің біреуінің мұғдары қаншалы көп болса, болаттың отқа шыдамдығы соншалы жоғары болады. Мәселен, құрамында 10-15% хром болған болат 900-900 градусқа дейін, құрамында 15-20% хром болған болат 1000 градусқа дейін, құрамында 25-30%-ке дейін хром болған болат болса, 1100 градусқа дейін температуралары отқа шыдамды болады. Отқа шыдамды болатылар 25Х23N7S маркасында, 30Х24N 12S маркасында, 15Х6S10 маркасында, 12Х13 09Х14N 16B һәм 15Х28 маркаларында, амдавасқа да полат маркаларында таярланған. Ысылыққа шыдамды болаттар. Бұл болаттар жоғары температура нагрузкалар тәсірінде болатұғын деталлар таярлау үшін қолданады. Ысылыққа шыдамды болаттар отқа шыдамды болуы да керексіз. Демек, ысылыққа шыдамдылық пенен отқа шыдамдылық қасиеттері өзара байланысы болады. Ысылыққа шыдамды болаттар маркасына мысал ретінде төмендегілерді айтып кетсек болады. 4Х9S2 Х5M бұдан басқа да маркаларда таярланған.